Қазақстанға бірнеше Франция сыйып кетеді деп жатамыз, бірақ бұл елдің әр құрлықта және мұхитта жері өте көп. Қараңыз, Үнді мұхитында Майотта мен Реюнион аралы Францияға тиесілі. Тынық мұхитындағы француз Полинезиясы, Уоллис пен Футуна Францияның жері. Мына тұстағы Клипертон аралы да Парижге қарайды. Тіпті тұтас бір ел француздарға бағынады. Оңтүстік Америкадағы Гвиана елі Францияның бақылауында. Кариб теңізіндегі Гваделупа, Мартиника, солтүстік Америка маңындағы Сен-Пьер және Микелон аралдары да Парижге бағынады. Бұған қоса, Франция мұхиттағы әр аралдың жағасынан 370 километр жерден балық аулап, пайдалы қазбасын қазалады. Мұны айрықша экономикалық аймақ дейді. Міне мынау Францияның айрықша экономикалық аймақтары. Бұл жерлердегі халықтың көбі Франциядан бөлінгісі келмейді, ал француздардың өзі осыншама жерді 17 ғасырдан бастап қарудың күшімен саяси дипломатиялық ықпалымен иемденді. Бұған қоса Антарктикадағы Адели жерінде Францияның экспедициясы зерттеу жүргізеді.